амансыздар ма ардақты әлеумет оңтүстік арнасында денсаулық бағдарламасы өздеріңізбен тікелей эфирде дидарласып отырғанымызға өте қуаныштымыз жалпы оразаларыңыз қабыл болсын дейміз ораза айында дұрыс тамақтану көктемгі әлсіздік біздің бүгінгі тақырыбымыз соңғы кезде елімізде кейбір дәрігерлер ораза адам денсаулығы үшін өте қауіпті деп мәселе көтеріп жүр мысалы денсаулық сақтау министрлігінің штаттан тыс бас гастроэнтерологы роза бектаева ораза кезіндегі ашығу адам ағзасының құрғауын туғызады ал ол өз кезегінде инсульт инфаркт тіпті онкологиялық ауруларға әкеп соғады деп мәлім оның айтуынша оразаның шарттары таңның атысынан күннің батысына дейін ішіп жемнен бас тарту адам ағзасы үшін тым ауыр жүк күні бойы сусын ішпеу тым артық кету күні бойы тамақтанбау түн болғанда ас шуда медициналық тұрғыдан дұрыс емес дейді ол дәрігер сонымен қатар ауза шарып беруді де сынап отыр екен дәрігер ауза шарды тағам толы дастархан басындағы түнгі отырыс деп түсінеді екен тамақтану режимінің осылайша күнде бұзылуы ас қорту жүйе жүрек қан тамырлары мен жүйке жүйесіне қатер төндіреді дейді осы ретте біз ораза ұстау үшін дәрігерлерден рұқсат алу керек пе деген сауалды маманның өзінен сұрап білейікші сондай ақ қазақ әубастан бастан көктемді қара өзек шақ немесе жуанның жіңішкеріп жіңішкенің үзілетін шағы деп атайды емес пе осы мезгілде көпшілігіміздің көңіл күйіміз нашарлап жұмысқа деген қабілетіміз де төмендеп бойда енжарлық пайда болады ал дәрігерлер бұның адам бойындағы мынау дәрумендердің азаюынан туындайтынын айтып отыр ағзада дәрумен тапшылығы сезілсе түрлі аурулардың өршитіні бесенеден белгілі емес пе ал әлсіздіктен қалай құтыламыз дәрігер қандай кеңес береді ендеше оңтүстік арнасымен бірге болыңыз көрермен сонымен біз тікелей эфирдегі бағдарламамызды бастаймыз шымкент қалалық номері бірінші емхананың бөлім меңгерушісі нұржан байқожаев біздің студиямыздың бүгінгі мейманы Негерде сұрақ қойып сауал қойып жауап алам десеңіздер мархабат біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз елу үш тоқсан төрт жетпіс екі сондай ақ whatsapp желісі арқылы да ә, сауал жазуға мүмкіндіктеріңіз бар мен міндетті түрде бағдарлама барысында сіздердің сауалдарыңызды оқып беретін боламын ал енді экранның төменгі тұсында whatsapp нөмірі көрсетілген сәламатсыз ба нұржан мырза студиямызға қош келіпсіз саламатсыздар жалпы өзіңіз ораза ұстадыңыз ба биыл иә мын аллаға шүкір сегіз ә, жыл болды ораза ұстап жаңа мен сөздің басында келтірдім иә қазақстан республикасының штаттан тыс бас жаңағы гастроэнтолог маман айтқан екен бұл ораза ұстау деген ағзаға өте ауыр күш түсіру мен мүлдем қолдамаймын деп мәлім етіпті сіздің пікіріңізде қандай мұсылманның бес парызы бірі екенін білеміз л дәрігерлердің көзқарасы бойынша ал ассалаумағалейкум не дейміз қазақ елі мына бүкіл қазақстан тұрғындары және құрметті шымкент қаласының тұрғындары мынау он екі айдың сұлтаны болған рамазанны қасиетті мүбәрак болсын баршаңызға ораза ұстағандарыңыз оразаларыңыз қабыл болсын енді жаңағы бұл жерде ыыы көп нені талқылапжатыр да жаңағы студья барысында байқағаным бұл ораза ұстау денсаулыққа қандай пайдасы және зиян деп жатырсыздар өзінің оразастаудың ораза ұстаудың пайдалы қасиеттері мысалы денсаулық саласында да шариғат саласында да өте оразан зор Үғі. біріншіден жаңа жоғарыда айтылып өткенде жүрек қан тамыр аурулары деп жатырмыз қант диабеті деп жатырмыз соның бәрінен не істейді салауатты өмір салтында біздің ана тамақтанудың дұрыс тамақтанудың салдарынан болады Үғі. Анақ оразаның бірден бір мүмкіншілігі мына қасиетті ораза айында ә, сауаптан бөлек денсаулықта мысалы басты айта кететін жағдай болса бізде бірінші номер очередьте тұратын қазір жүрек қан тамыр аурулары дейміз hmm. оларға не әкеліп соғады яғни семіздік са, hmm. жаңағы салауатты өмір салтын дұрыс ұстанбау аз қоғамда аз қимылдау деп жатамыз дұрыс па yeah. менің өзімнің ойым жеке ә, маман ретінде айтатын әйті болсам оразаның дұрыс пайдалы шарттары да бар ал егер мысалы жаңағы жүрек қан тамыр ауруларының асқынған түрлері яғни қант диабеті дейміз ә, болмаса жаңағы жүректің ишемиялық ақауы жүректің жа инсульт деп жатамыз ғой сонда алған науқастарға енді денсаулығына байланысты тұтылмайды ораза қайта қайта күніне бес алты рет аз тамақтану керек ал жас болса егер адам ә, жаңағы айттық қой ожирение деп жатырмыз семіздік қазақша айтқанда одан бірден бір жаңағыар арылу үшін ораза ұстаген өте орасан пайдалы денсаулыққа енді ііі ә, семіздіктен құтылу үшін деп ораза ұстаған да дұрыс емес шығар әрине денсаулығымды жақсартамын деген жасады. ниет болса иә тіптен жақсы ә, қымбатты көрермен экранның төменгі тұсында біздің WhatsApp нөмірі көрсетілген сауал қойыңыздар жазыңыздар мен бізге түскен алғашқы сауалды оқийын қайырлы күн дәрігерлер көбінесе көкөніс пайдалану керек дейді негізінде сол көкөністерді қай уақытта жеген дұрыс дейді мысалы азанда түсте кешке дегендей осы бойынша айтып берсеңіз жақсы болар еді дейді өте орынды сауал рахмет негізі біздің адам ағзасында кез келген түнгі түскі обедке дейін 90 процент зат алмасу процесі жүреді тем жылдың осы жаңа айтып жатамыз ғой көктем мына как раз ораза рамазан айы көктем мезіліне бара бар сәйкес келіп көп қолданған жөн неге десеңіздер ағзадағы жаңағы микроэлементтер деп жатамыз пайдалы жаңағы элементтердің бәрін осы көктем кезінде мүмкіндігінше обедке дейін қолданған, түске дейін қолданған дұрыс енді кейінген тоқталайықшы аға таңертеңгі тұрдық оразамыз енді ораза рамазан айының ортасына келсек те айтайық біздің ас мәзірімізде сәресі уақытында yeah. қандай ас ә, ә, мәзерлердің болғаны дұрыс ә, енді жаңағы басқа гастроэнтролог маман айтып атқан сол шығар hmm. жаңағы бізде ораза ұстап деп барлық майлы тағамдарды күшті тағамдарды калориясы көп тағамдарды қолданып жатырмыз ә, Міна, ол дұрыс емес көкөністі заттар ол көкөніс болған кезде де бұлай көп дұрыс түсінбейді заттар емес өзіміздің осы оңтүстік қазақстаннан жатын жатын жа қызанақ айта кететін болса, қияр, қияр, қияр жаңағы ақжелкеніңіз бар ақ желкен, бар, са, ә, сәбізіміз бар жаңағы қабатымыз бар мүмкіндігінше соны көп қолданған дұрыс содан кейін жаңағы талқан деп жатамыз дәмдеуіштерді аздауәдуш Дәм қосып қосып да? талқан дейміз жеңіл желкі тағамдар мысалы бабовые продукты деп жатамыз ғой yeah. соларды қолдануға болады ақ таңертеңгі егер... уақытта? уақытта кешкі уақытта да сол жағдайды қолданып ас мәзірін бұзбай ұстасақ ол қатерлі ешқандай несін көріп тұрған жоқпын содан соң бізге студияға келген дәрігерлердің үнемі назардан қалдырмай айтып отыратыны жағы күніне 2-3 салмағына қарай тіптен 4-5 литрге дейін су тұтыну керек дейді таза кәдімгі жағы жаңағы қарапайым асы иә ауыз су қарапайым, yeah, yeah? ау қарапайым. Mm -hmm. міндетті түрде ол, бұл енді оразаның уақытында ол жағы екі үш литр суды қай уақытта ішіп үлгереміз мүмкіндігінше мен кеңес беремін таңертеңгі ауыз бекіткен кезде мысалы күніне үш литр су ішетін болсақ орта шамамен есептеген кезде екі литрін таңғы уақытта бір литрін кешкі ауыз ашарда ішкен дұрыс яғни оны да мұздайғып емес жылы қылып жылы иә комнатный температура mm -hmm. яғни бөлмелі температураға байланысты ол көбіне қазір ә, мұздай сумен су ауыз ашады жаңағы mm -hmm. соны кішкене ә, денсаулықтарына зиян болуы мүмкінмх mm -hmm. ә, біз ә, ораза ағзамызды дайындаймыз -дай, дайын ба дұрыс тамақтану деген не өзі тарқатып ә, қарапайым тілде түсіндіріп өтсеңіз өтініш дейді енді дұрыс тамақтану дегеніміз ә, күніне 5-6 мезгіл Үху. аз аздан тамақтанған жөн міндетті түрде асқазанды тойдырып жаңа дастархан басынан тұру емес кішкене ә, нәпсін жаңа тәбетті тыйып ә, басқара отырып кішкене кішкене тамақтану керек негіз нормада 5-6 рет күніне Үху. тамақтанған дұрыс м келесі сауалға керек менің асқазанымда жара ұрылды, <much> бұ, байтамыз, жа, ә, байтамыз, бар еді <much> ораза ұстауға бола ма әлде болмай ма дәрігерлер ораза болмайды деп айтып жатыр маған дейді бұл кісіге не айтасыз енді асқазанның созылмалы он екіішік жара ауруы деп айтамыз оның түрі бастапқы сатыс деп айтамыз жаңағы эрузиялық қабыну сатыс деп айтамыз и ремиссиялық сатыс бар яғни ә, ошақты болып қалады да <much> ә, егер ол жағдайда денсаулық көтеретін болса шыдаса кішкене тамаққа онда болады ал егер обострение кез келген сырқаттың асқыну кезінде болмайды Ден денсаулыққа өте зиян жалпы дін қызметкерлерінің өзі де айтады міндетті түрде дәрігермен кеңесіңіздер hmm. адам өз шешім қабылдауға болмайды иә маған ораза ұстауға болады менің шамам жетеді деп бірақ сол оразаның ортасына рамазан айының ортасына келгенде ауру қатты асқынып әлсіреп қалатын науқастар да бар сондықтан да Ә, дәрігерлермен кеңесі керек мінде дәрігерлердің міндетті түрде жаңағы жаңағы кеңесінен кейін рұқсат берген жағдайда ұстауға болады гепатит в деген түрімен ауыратын адам ораза ұстаса зиян ба әлсізбін тез шаршаймын жата беремін не істеуім керек дейді ол ә, кезде енді гепатит б ның именно гепатит б ремиссиялық кезең деп айтамыз ғой ремиссиялық кезең өршімейтін созылмалы кезең болса болады егер жаңағы жата беремін шаршаңқымын тері десе болмайды денсаулығы л ораза ұстағанмен бір он күннен кейін ба жаңаы өзіңіз айтпақ жиырма күннен кейін асп жібереді ол дұрыс емес міндетті түрде мен не кеңес беремін ораза ұстардан алдын міндетті түрде ына тұрғылықты мекен жайы бойынша и тек қана шымкент қаласының тұрғызар емес бүкіл қазақстан тұрғындары мұсылмандар қауымы мен өзімнің көзқарасым ем, тұрғылықты емханаларына барып қазір мына міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру деген өте жақсы бағдарлама мемлекет елбасымыз ойлап тапқан өте орынды келісеміз сонымен тексерілу керек и не үшін алдын ала жаңа оразадан он күн алдын тексерілетін себебі өзінің әр, кез келген мұсылман адамы өзінің оразаға дайындық деңгейін біледі Құх. мен өзім кеңесім жалпы жалпы қазір әлемнің бір бірқатар дамыған мемлекеттерінде мынау қант диабеті деген ауру бар ғой ә. Ә, осыған шалдыққан адамдарды ә, ы дәр дәрі дәрмексіз керісінше осы ә, жағы ораза ұстау арқылы емдеп жатыр екен осыны мықтап қолға алып жатыр екен нәтижесі де жақсы дейді ораза ұстаған адам ыыы ә, ауыз ашқаннан кейін ә, жағы ә, тамақ мөлшеріне шектеу қойып ә, дәрігердің кеңесін алса Yeah. Ә, керісінше денсаулығы жақса, жақсарып жатқан жағдайлар да бар екен иә сіздің ә, тәжірибеңізде кездесті ма бұндай жағдайлар енді біздің тәжірибемізге әзірге кездескен жоқ hmm. қант диабеті дегеніміз ол эндокриндік аутоиммундық ауру болған екен ол өзіміз дәрігер болғаннан кейін түсінеміз ә, мүмкіндігінше көбіне қазір бізде инсулин алады hmm. қант диабетінің бірінші екінші деңгейі инсулин алатындар бар дәрілерін үзбей ішетіндер бар оларға енді ұсыныс кеңес бере алмаймыз өкінішке орай қазірге. бірінші орында жаңаы шариғат бойынша айтылған имамдар денсаулық зор байлық деп айтылады сол үшін денсаулық күтіну керек жалпы сәресінде береке бар деген ә, жақсы yeah. сөз бар иә сәреесіге тұрыңдар береке бар дейді ә, қазір ауыз бекіткен жастар өте көп көп cool. әсіресе мектеп оқушылары қазір бұл министрлік тарапынан да көтеріліп жатыр бесінші алтыншы сыныптың балалары көбінесе жаңағы ағза енді қалыптасып бойы өсіп келе жатқан балалар ораза ұстайды екен да жаңағы сабақта ұйқылы ояу ә, назарды сабаққа бермей керісінше жаңағы партаға басын қойып басқа жаңағы нәрсемен айналысу деген сияқты жағдайлар өте көп бұны ұстаздар да бұлға айтып жатыр маман ретінде сіздің пікіріңіз қандай енді қазір өзімізді жас кезде қызықтық ө, көбіне жастарда қызығушылық деп айтады ол дұрсы емес негізі негізі кішкене өзінің уақыты бар mm -hmm. мысалы енді шариғат бойынша білеміз 12 жастан ер балаларға дейді ал енді yeah. дәрігер ретінде сіздің пікіріңіз ше енді дәрігер ретінде болған бізде, егер шынымен де жаңа бала атанасы анасы бірінші жұмыс жасау керек баламен мұғалімдер емес егер ата көріп балаға көзі жетіп баланың өзі Ә, мектептерде психологтар бар деп айтамыз онымен кеңесу керек қызықпай шынымен жаңа ораза ұстауға беген болатын болса неге ұстамасқа әрине ұстаған hmm. жақсы неге десеңіздер оразада жаңа дұрыс айтып кеттіңіз сәрез ішу бұл парыз емес әр hmm. адамға сүннет сәресіте тұру керек ол береке бар деп айтады неге ә, сәресте тұрып жаңа айттым ғой ай, міндетті түрде қатты ана қою тағамдар майлы тағамдар немесе қазіргі энергетикалық напитоктерді ішу емес мақсат hmm. кішкене болса да көкөнісжер жесе де жаңағы қазір талқан не қорма деп жатырмыз ғой кәдімгі ақ су ол уже кішкене адам денсаулығына береке бір жағынан ағза ерте оянады ә, кез келген уақытта ә, жасөспірімдерде мысалы түнде оқыған сабақтан гөрі таңертеңгі ауыз ашып болған сабақ ә, ми айналым жүйесіне тез қонады білім жақсы болады яғни сәресі ішіп жүрген біздің ыыы пайдасы балалар бар болса иә ата ананың құлағына алтын сырға ұм, сол сәряс болғаннан кейін баланың назарын кішкене білімге бұрып ыыі білесіз қазір мектеп аяқталып келе жатыр иә yeah. мынауек ұлттық бұрынғай тестке дайындалып жүрген біздің жігіттер қыздар бар таңертеңгі оқыған сабақ білім миға жақсы қонады міне лайфхак осыны естен шығармаңыздар дейміз Сәрестен кейін осы уақытты бекге өткізбей керісінше өткіз өткіз қайта төсекке құлай салмай жағыдай бір кітаптың бетін ашып жақсы бір Стерге назар аударғанымыз артық болмайды екен сәресінде тек қана суши іше салатындарымыз бар екен біздің арамызда көп екен анау ә, уақытқа тұрады қарасақ ауыз ә, бекітуге бір он минуттың уақыты ғана еш болмаса бір күрішке су ішіп үлгерейін дейді екен суды ішіп қайта ұйықтап қалады оларға не айтасыз енді ол сіздің көкөнісіңіз де басқаңыз жайына қалады ол енді былай айтқан кезде жаңа айттық қой сәрес ішу парыз емес деп ол адам ағзасында келген кез келген адам ағзасында егер жаңа созылмалы дерт жоқ болса адам ағзасы негізі екі күнге дейін сусыз тамақсыз өмір сүре алады клеткалар да ешқандай стресс болмайды ең бастысы жаңағы орталық нерв жүйкесінде психикалық жаңағы ойламау керек та бүгін сәрес ішпедім деп жаңа ниетін айтып суын ішіп жатса ең бастысы адам ағзасы сексен бес судан тұрады деп жатық қой су ішкен болса болады, ол ешнәрсе нәрсе ә, бізге мынау аяғы ауыр келіншекте жазған екен аяғым ауыр төртінші айдамын дейді ә, ораза ұстағаннан кейін барып мен өзімнің аяғым ауыр екенін білдім не істесем болады дейді дәрігерден Ә, енді дәрігер маман ретінде айтайын ол міндетті түрде оразасын жалғастыра алмайды неге десеңіз ә, біздің жүктіліктің бірінші екінші үшінші триместрі деп айтып жатырмыз бұл кісі тем енді білген болса бізде 24 аптаға дейін үлкен жаңа кіші қа, қа қан айналым шеңбері а, балада пайда болады һume. ол жаңа ішке пайда болған шар анаға зиян келтірмеу керек ә, өзі рамазан айынан алтын мәулет ай режеб айлары бар ғой yeah. сол айларда тұтса болады ниетіне байланысты mm -hmm. ал жүкті әйелдерге тұтылсын деген қағида жоқ емізулі жүкті және созылмалы қатерлі ісік ауруы қант диабеті деп жатырмыз жүректің созылмалы ақауы деп жатырмыз мысалы осы арада айта кетейік жүректің қан тамыр ауруларының ішіне көп кіретін кер yeah, yeah. аурулар көп та мысалы созылмалы жүрек жетіспеушілік ішінде және жүректің ишемиялық ақауы болса болмайды mm -hmm. ал егер артериалды гипертензия деп айтамыз қазіргі былай медицинада өте көп кездесетін болды әр үйде бір гипертоник бар ол кісілерге кеңесім тұтса болады ораза жаңағы өзінің дәрігері кардиолог дәрігер болмаса учаскелік терапевттермен келісіп мысалы бір дәріні сәрестен mm -hmm. алдын сәрестен кейін мысалы кішкене ориентировка істеуге болады түсінікті бізге хабарласқан көрерменнің сауалын тыңдап өтейікші ба көрермен амансыз ба сізді тыңдап отырмыз Ауа. сәлематсіз ба Сауалымызды қоя қойыңыз иә тыңдап отырмыз сізді қайырлы күн мен отырау ауданынан хабарласып тұр едім иә есімім жазира болады мхм қояйын деген сұрағым мына цин деген витамин бар екен ғой соны үшінде сол өте пайдалы ағзаға ораза кезінде деп жатыр сол қаншалықты рас ңцинктің қандай түрлері бар циндге түсіндім аха рахмет хабарласқаныңызға рахмет өте орынды сұрақ ол цинк препараты дұрыс тек қана ораза айында емес жалпы жыл он екі ай қабылдаған дұрыс бірақ өз мөлшерінде дәрігердің міндетті түрде кеңесі арқылы қабылдаған жақсы жүректің қан тамыр аурулары бұлшық аурулары деп айтамыз ғой соған пайдасы өте орасан зор о, центтің. бірақ ораза айында қабылдасын деген қағида жоқ ол жыл он ай өз уақытында дәрігерлеріңізбен кеңесіп қабылдағаныңыз өте дұрыс орынды түсінікті жалпы білесіз ба аға қазір әлеметтік желіде болсын тіптен жұмыс орныңызға келіп көп деген баттың түрлерін дәруменнің түрі осы екен деп барлық компания қазір дәруменнің түрін шығаратын болған және оны желіге қойған оны жарнамалағанда тіптен жаңағы жұлдыздардың беті жылтыраған жұлдыздардың жағы қолына беріп міне осыны ішкен екен осындай жағдайға келдім деген сияқты ақпараттар өте көп ақпараттың ағыны көп болған екен адам адасады қайсысын алып ішетінін білмейді иәыы осы кісілерге айтасыз енді дұрыс биологиялық добавка деп жатады активна yeah. добавка мен дәрігер ретінде айтамын мен кейбіреулер айтуы мүмкін жаңағы медицина саласында болғаннан кейін міндетті түрде химиотерапиялық дәрілерді көп ұсынады деп өкінішке орай егер ә, профилактикалық мақсатта болатын болса онда да ол дәрі дәрмектің биологиялық жаңағы активні добавканың түбірін лицензиясын тексеріп испытательный жаңағы тексеруден өткен бе өтпеген бе солай қабылдаған жөн mm -hmm. неге десеңіз қазір өзіміздің, өзіміздің өкінішке орай ыыы ә, медицина саласына өте астынған түрде науқастар келіп жатыр бүйтіп солардың несіне көз жүгіртетін болсақ былай біздің медицина тілімен айтқан кезде анамнез морби деп жатамыз науқастың өмір ананез өмір анамнезіне қарасақ пәлен компанияның на дәрісін ішті мынаны мақтады анан кемпір шалдар мақтады или там оған көбіне бізде алданатын үлкен ата апаларымыз ол кісілерге айта кететін жағдай көріп тұрған өтініш кез келген дәрінің міндетті түрде тексеруден өтіп мемлекеттік жаңағы лабораториядан өткеннен кейін барып лицензионы қошатып болса ғана соның өзінде қабылдаған ол бірақ ешқандай мысалы қазіргі асқынып жатқан жүрек қан тамыр аурулары онкологиялық туберкулезді мүлде емдемейді мүлде емдемейді ол нәрсе мысалы кейбір адамдардың сана сезімі былай да медициналық препараттармен параллельно дейді үм, кезек кезек алып жүреді да медициналық препарат көмектеседі өзінің ана ойлау жүйесімен маған биологиялық жаңағы добавка көмектесті ол дұрыс емес сол үшін міндетті түрде ол дәріге қызыққанда жақсы емес жаңағы бағдарлама басында айтып атрық қой көкөністер мысалы сол витаминнің құрамының бәрі біздің көкөністерде бар именно осы біздің оңтүстік өмірде мен ырза болыпғаным барлық көкөністің түрі бар өзіміздің местный деп айтамыз ғой жергілікті вот соны қолданған соны кеңес беремін мен чем анау баттарды алып қабылдағаннан гөрі табиғи таза көкөністер жеу керек қазір енді мынау ә, базарларға барсаңыз көкөністің қазір енді пісіп жатқан шағы ғой пісіп ә, ватқан шағы ұм, алғашқы өнімдер ә, базарларға келді сондықтан да әрине Ө, жағы жаңағы ол баттың өл, бат өнімдерінің де жаңағы бағасы арзан емес қой yeah. қалтаны қағатындай баға сондықтан да табиғи таза өнім жегенге не жетсін дейміз қазір көктем үм, күн бүгін жарқырап шығады ертең түстен кейін жаңағы жаңбыр құяды деген сияқты Ө, бірде былай бірде былай адам не киіп шығатынын білмей қаламыз үстімізге 음, дәл осы мезгіл аға өзіңіз білесіз құлақ мұрын тамақ деген жағы органдардың қатты бір қабына. қабынатын кезі ғой х yeah. ага. осыларды қалай қойғанбыз осы ө, уақытта осы мезгілде енді ә, қазіргі біздің халықтың арасында осы құлақ мұрын тамақ аурулары балаларда көп кездесіп жатқан себебі де бар mm -hmm. ә, оны былай табиғи жолмен қарайтын болсақ жаңағы баланың жеңіл күйін деп жатырмыз uh -huh. баланы мүмкіндігінше жақсы киіндірген и одан кейін сапалы тамақтандыру керек uh -huh. қазір бізде ө, көбіне ә, дәрігер болғаннан кейін айта кететін жайт өкінішке орай балаларға жаңағы әртүрлі энергетический напитоктерді беріп жатырмыз мынау фаст өнімдерді беріп жатырмыз одан кейін жаңа жыласа қалаған нәрсесін алып береміз соңында ол не болады жаңағы тамақ жұтқыншақ мұрынн ақауын алып келеді Үху. қолдан істеп отырған нәрсе соның өкініш өк айта кететін жағдай құнарлы тамақтандырып мүмкіндігінше балаға дұрыс қараған жөн құнарлы тамақтануға не жатады енді құнарлы тамақтану деп жаңа не айтып атр баланың табии айтып беріңізші и баланың рационын табиғи үй жағдайындағы жарналар өзінің ата анасы істеген көкөністер көп берсін ә, сұйық тамақтарды көп қолдану керек көп мөлшерде и жаңағы айттық қой бізде көбінее балалар мына бабовые продукты деп айтамыз ғой нанды жақсы көреді иә кирешки деп айтуғ иә жаңағы одан кейін жаңағы өзіңіз айтқандай қазір судың бәрінің мына күн кішкене жылынғаннан бастап жаңағы газдалған сусынның түр түрін ішуге әуес біздің балалар мұздай су ішеді тем более оның құрамының бәрінде глютомат дейміз жаңағы кофеин дейміз не сол ертең баланың жаңағы Құлақ, құлақ мұрын ауруларына семіздікке алып келеді қант диабет соның бәріне салауатты өмір салты былай қарап отырсақ барлығын ә, бір құдайдан емес өзіміз қолдан жасаймыз өкінішке орай мысалы енді соны әр адамның жаңа мұғалім дейміз басқа сади, ә, бақшада тәрбиешілер деп айтамыз оған ата аналар да қосылып бірдей үлес қосса ол мұғалім жылы жиырма төрт сағат сіздің балаңыздың қасында болмайды ғой ә, сол сияқты тәрбиешілер бала күтушілер ол кісілерді де түсінуге болады ол қасында болмайды сол үшін мүмкіндігінше балаға жақсылап қараған жөн сол кезде ешқандай ақаулар да асқынулар да болмайды бір ғана осы шымкент қаласындағы он төрт емдеу орталығы еңбекші ауданына қарайтын біраз мектептің балаларын мынау өзі өсіп жетілетін шақтағы балалар болады ғой осыларды жаңағы білікті дәрігерлердің тексеруінен өткізіпті сенесіз ба аға жетпіс пайыз балалардың денсаулығында кінәрат табылған екен иәсн yeah, біздің болашағымыз қалай болады сонда енді жетпіс баланың пайыз бала дегеніңіз біреуінде көздің ақауы бар біреуінде асқазан ішек жолдарында деген сияқты hmm. осындай жаңағы біз күнде елей бермейтін ескере бермейтін аурулар біздің шымкент қаласындағы балалардың бойынан табылып отыр қорқынышты статистика ғой қорқынышты статистика мен оған сенемін өйткені біздің өзіміздің он төртінші емханала түгіл біздің өзіі бірінші емхананың өзінде жыл сайын скрининг тексеру өткіземіз иә yeah, балалардың yeah. ортасында yeah. жас стоматолог бар офтальмолог деп жатыры детский жаңағ окулистіміз бар еще лор дейді отораинолог педиатр дәрігерлеріміз бар соның ішінде жаңағы действительно жүз пайыз балалардың ішінде ол шындыққа жанасады сексен пайызы жаңағы тоқсан деп айтсақ та болады ақаулар бар шоқ дегенде жаңағы шек ауруы созылмалы холецистит деп жатамыз панкреатит гастрит деп жатамыз ол сол өкінішке орай кездесіп жатыр біз енді өн... денсаулық бағдарламасының алдағы санын осы тақырыпқа арнайтын боламыз аға міндетті түрде балалардың денсаулығында шымкент қаласындағы ә, әсіресе біздің болашағымыз деп үміт күтіп отырған әрқайсымыз өзің жанұямызда жаңағы үкілеп отырған балалардың денсаулығына мән беретін уақыт келді өтті біздің атана. енді сіздің жағы мектептегі ұстазы ә, баланың тамағын ол беріп жатқан жоқ қой алып беріп жатқан жоқ газдалған сусыныңыз бар ма басқасын сіз ақша бердіңіз сіз өзіңіз мүмкіндік жасап отырсыз одан кейін бала алып ішіп отыр соның кесірінен балалар қазір дұрыс отырмайды екен партада соның кесірінен омыртқа қисады екен міне осы сияқты жағдайлар өте көп дейді соның салдары бүгінде үлкен осындай статистикаға туғызып отыр біз алдағы уақытта міне осы тақырып төңірегінде әңгіме қозғайтынбыз ал енді аға бүгінгі тақырыпты та қорытындыласақ өзіңізбен бізге берілген уақыт аяқталып келеді екенм әлсіздік ұйқышылдық басады қазір әрбіріміздің бойымыз ұйқымыз қанбайды өзімізді бір сергек сезінбейміз жантая -жан кетсе көзіміз ілініп кетеді деген сияқты Ө, жұмыс қалып тұр ғой мына жақта жұмысты істеу да yeah. керек қой не істеуіміз керек енді енді мен дәрігер ретінде не кеңес беремін салауатты өмір салтын қалыптастыру керек деп айтамыз дұрыс па ә, жаңа таңертең ә, дұрыс айтасыз сәресі ішіп болғаннан кейін мысалы мен өзім ұйықтамаймын жатпаймын ерте тұрып мақсат енді бұрын біздің біздің енді уақытымызға кейін ә жүгіруді мақсат берген да енді сал қазір жаяу жүру деп айтамыз қазір көбісі өкінішке орай жаңағы мешіттерге барып жатыр қуана қуанарлық жағдай бірақ мешіттің өзіне екі адам жететін жерге машинамен барады иә айтқан кезде қимыл қозғалыс өте бізде төмен халықта төмен жаңағ өзіңіз айтпақшы ертең шынымен жүрегің қынжылады баяғы өзіміздің ата әжелеріміз 11-14 он төрт құрсақ тапқан қазір өкінішке орай екеу үшеуі құрсақ табады ол мынау экономикаға айналдырып келіп тірей береді бұл экономикада емес заман бір жайында барлық нәрсе адамдардың өзіне байланысты сол үшін салауатты өмір салтын жақсарту үшін қазір мына жасөспірімдер қарап отырсаң тек қана сотка шулайды интернет көреді біздің заманымызда ондай болмады ғой жаңағы күлкілі болса да асық ойнадық ләңгі ойнадық дейді ғой қанша дене мүшелер қимылдап жаңағ жүгірдік ойна түрлі түрлі ойындар болды дұрыс па содан кейін неге бала дені сау келешекте ұрпақтың да денсаулығына кәміл сенуге болады да so, қазір не істеу керек фитнеспен көп айналысу керек жеңіл атлетика деп айтамыз жүзу бассейндер көп тек соларды атқарған жағдай ғана тамақ жегеннен кейін адамға мынау ұйқы безі деп айтамыз ғой yeah. ұйқы безі орталық нерв жүйкесінен көмек сұрайды былай содан бәрі ойлайды тамақ көп жедім мен ұйқы безім мен ұйқым келіп жатыр одан емес мына орталық нерв жүйкесінен көмек сұраған кейін адам ұйқысы келеді егер де сіз ұйқы нәпсіні жеңіп сол кезде жаңағы тірлікпен айналыссаңыз ары қарай бүкіл күн бойы жаңағы шыныққан түрде сергек сезініп сезін жүресіз рахмет аға студиямызға келгеніңізге үлкен -келген рахмет қымбатты көрермен қажетіңізге жарайтын біраз дүниеге қанық болды ғой деген үміттеміз бағдарламаны жүргізген гүлжоха рахметқызы айналып апта келгенше аман болыңыздар